Номері 11-ші дәріс. Тақырыбы үзілістер. Тақырыптың негізгі сұрақтары мен жоспары. Үзіліс түрлері, үзіліс жүйесінің жұмысын ұйымдастыру, үзудің көп деңгейлі жүйелері, үзіліс приоритеттері. Үзіліс процессорге қандай да бір оқиғаның түскенін хабарлайтын сигнал. Мұнда ағымдағы командалар тізбегі орындауын тоқтатады және басқару үзілісті өңдейтін бағдарламаға беріледі. Ал бұл оқиғаға жауап қайтарады және қызмет көрсетеді. Одан кейін үзілген кодқа басқару қайтарылады. Сонымен үзіліс жүйесі деректер алмасуға перифериялық құрылғылардың дайындығын қадағалау функциясынан босату арқылы процессордың қолдану тиімділігін арттыруға жағдай жасайды. Үзіліс сигналдарының пайда болуы көзіне байланысты бөлінеді. Асинхронды немесе сыртқы. Сыртқы көздер, мысалы перифериялық құрылғылар, арқылы болатын оқиғалар және де кез келген уақытта болуы мүмкін. Таймерден, желілік картадан немесе дискілік жинақтауыштан сигнал, пернетақта клавишін басу, дүнтөрді қозғалту. Екінші, ішкі. Машиналық кодты орындау барысында қандай да бір шарттың бұзылуы нәтижесінде процессорда болатын оқиға, нөлге бөлу немесе толып кетуі, жарамсыз адреске жүгіну немесе операцияның жарамсыз коды. Келесі бағдарламалық. Ішкі үзілістің бөлігі. Бағдарлама кодындағы арнайы нұсқаудың орындалуын бастайды. Бағдарламалық үзіліс негізінен орнатылған бағдарламалық жабдық функцияларына драйверлер мен операциялық жүйеге жүгіну үшін қолданылады. Үзіліс жүйесінің жұмысын ұйымдастыру. Сигналдық сұраныс түскеннен кейін микропроцессор ағымдағы команда орындалуын тоқтатады және сұранысты орындауға кіріседі. Мұнда сұраныс түскенше дейін микропроцессор жұмысының аралық деректері уақытша стектік жадқа жазылады. Микропроцессор үзіліске сұранысты орындауға кіріседі. Үзіліске сұраныстың орындалуы негізінен микропроцессордың ішкі бағдарламаға жүгіну арқылы болады. Мұндай кезде қабылданатын басқа үзіліске сұраныстар кезекке қойылады. Үзілісті өңдегеннен және сұранысты қанағаттандырғаннан кейін стектік жадқа жазылған бұрынғы параметрлер регистрге қайтарылады. Микропроцессор кезекте үзіліс бар ма екенін тексереді. Егер болмаса, онда негізгі бағдарламаны орындауды жалғастырады. Үзіліс кезінде ағымдағы жағдайды сақтау процесі және оның кейінгі қалпына келу мәнмәтіндік ауыстыру деп аталады. Процессор жағдайында деп үзіліс кезіндегі команда санағышы мен барлық оның регистрларының ішіндегісі түсініледі. Бұл схема оңайлатылған болып табылады, өйткені бір мезгілде бірнеше үзілістердің пайда болуы немесе бір үзілісті өңдеу кезінде келесінің пайда болу мүмкіндігі қарастырылмайды. Тыйым салу мүмкіншілігіне байланысты сыртқы үзіліс екіге бөлінеді. Бүркелмеген сұраныстар аппаратты жүзеге асады. Яғни қолданушының бағдарламалық деңгейінде басқарылмайды. Дайындалу барысында салынады. Мысалы, бұл қате туралы сигналдар. Оған микропроцессордың қызып кетуі, ұйықтау режимі, тінтуір қозғалысы және тағы басқалар жатады. Бүркелген сұраныстар бағдарлама командасымен басқарылады және сыртқы құрылғыларды икемді басқару мүмкіндігін қамтамасыз етеді. Яғни процессор не дереу орындайды, не елемейді. Процессор қылығы 0, тыйым салынған 1, рұқсат етілген жалауша регистріндегі if жалаушасымен реттеледі. Бүркелген және бүркелмеген үзілістер үшін әдетте әртүрлі кіріс сигналдары және олардың сәйкес кірістері қолданылады. Бүркелмеген үзілістер приоритеті әрқашанда жоғары. Үзудің көп деңгейлі жүйелері. Приоритеттік өңдеудің маңызды функциясы алдыңғы үзіліс сұранысына қызмет көрсетіліп жатқанда түскен үзіліс сұранысын басқаруды ұйымдастыру болады. Үзіліс бір деңгейлі және көп деңгейлі жүйелер болып бөлінеді.
Bir dengелде ағымдағы үзілісті өңдеуді аяқтағаннан кейін ғана жаңа үзіліске қызмет көрсетілуі мүмкін. Bir dengелі жүйеде үзіліс сұраныстарының приоритетін кейде салыстырмалы приоритет деп атайды. Егер сұранысты орындап жатқанда жоғары приоритетті сұраныс келсе, онда үзілісті орындау үзілмейді және де оны аяқтағаннан кейін түскендердің ішінен ең жоғарғы приоритеті бар сұраныс таңдалады. Көп деңгейлі жүйеде үзіліс сипаттамасы үшін абсолютті приоритет түсінігі қолданылады. Мұнда приоритеті жоғарылау сұраныс приоритеті төмен ағымдағы үзіліске қызмет көрсетуді жүзеге алады, яғни үзіліске үзіліс жасайды. Үзіліс приоритеттері. Үзіліс түскенде оның приоритеті бағаланады. Егер орындалатын бағдарлама приоритеті үзілістен жоғары болса, онда үзілісті өңдеу бағдарлама орындалуы аяқталғанша дейін кейінге қалдырылады. Сондай-ақ, бір мезгілде бірнеше приоритет түскен кезде өңдеуге жоғары приоритеті бар үзіліс жіберілуі тиіс. Приоритет бекітілген және динамикалық қайта құрылған болып бөлінеді. Бекітілген приоритеттің берілуінің қарапайым түрі жасаушылардың сұраныс сигналдары линияларын үзіліс жүйелері кірістеріне жалғау тәртібін таңдау болады. Сұраныстардың өздері дәл анықталған разрядтарда үзіліс сұраныстары регистрінде бекітіледі. Бекітілген приоритетті жүйелерде өңдеу үшін сұранысты таңдауда процессор үзіліс регистрі күйін тексереді. Үзілісті сұрау көзін іздеу үзіліс регистрінің ең жоғары бірлік разрядын тапқаннан кейін тоқталады. Қызмет көрсетілетін приоритет ретті тізбекте оның орнымен анықталады. Жылдам әрекеттесетін перифериялық құрылғыларға әдетте жоғарылау приоритет тағайындалады. Мұндай жүйелерде құрылғы приоритеттері қатаң бекітілген. Оны тек қана үзіліс жүйелері кірістерінде сұраныс линияларын жаңадан жалғауды өзгерту арқылы мүмкін болады. Динамикалық қайта құрылған жүйелерде приоритеттер бағдарламалы түрде тағайындалады. Мұнда ең кеңінен қолданылатын сақиналық шеңберлік приоритет тәсілі болады. Сақиналық приоритет жүйесінде өңдеу үшін үзілісті таңдау үзіліс регистрін біртіндеп сұрастыру нәтижесі бойынша жүргізіледі. Бірақ та мұндай сұрастыру жаңа ғана қызмет көрсетілген приоритеттен кейінгі құрылғы сауалнамасынан басталады. Үзіліс сұраныстары регистрінің соңғы разрядын тексергеннен кейін келесі болып регистрдің ең жоғары разряды сұралады. Сақиналық приоритет бекітілгенге қарағанда ұтымдырақ. Үзіліс сұраныстарының жиі болуы кезінде ол приоритет деңгейі төмен перифериялық құрылғылардың сұраныстарының бұғатталуын болдырмайды. Және де жылдам перифериялық құрылғылармен өзінің алмасуын жүзеге асыру үшін жүйелік шинаны монополизациялауға мүмкіндік бермейді. Сұраныс көзін жүйелі іздеуге кететін өнімсіз жоғалтылған уақыт сызықтық сауалнама әдісінің елеулі кемшілігі болып табылады. Векторлық үзіліс жүйесі көрсетілген кемшіліктен айырылған. Векторлық үзіліс жүйесі түскен сұранысқа өңдеуші адресін құру функциясымен қатар неғұрлым приоритетті үзілісті таңдауды қамтамасыз етеді. Көбінесе векторлық үзіліс жүйесі құрамында түсетін сұраныстарға приоритеттерді тағайындайтын логикасы бар арнайы өте үлкен интегралды сызба бағдарламаланатын үзіліс контроллері түрінде жүзеге асады. Үзіліс контроллері перифериялық құрылғылардан түскен үзіліс сұранысына жауап ретінде микропроцессордың INR кірісіне түсетін INT үзіліс сұранысы сигналын құрады. Бұл сигналға жауап ретінде микропроцессор бағдарламаланатын үзіліс контроллерге түсетін INT A үзілісті растайтын сигналды береді және онда түскен сұраныстың үзіліс векторын оқу үшін қолданылады. Үзіліс контроллері INT A сигналын қабылдап, процессормен оқылатын үзіліс кодын немесе векторын мәліметтердің жүйелік шинасына салады. Үзіліс векторы көмегімен процессор үзіліске түскен көрсететін ішкі бағдарлама адресін анықтайды.
Üzülüş vektörünü jasau және ең жоғары приоритетті сұранысты анықтау бағдарламаланатын үзіліс контроллерінің ішкі схемаларымен жүзеге асырылады. Үзіліс векторы құрылғыға бекітілген номер, ол тиісті үзіліс өңдеушіні сәйкестендіреді. Үзіліс векторлары кестесіне біріктіріледі. Кестенің орналасқан жері процессордың жұмыс режимі мен түріне байланысты. Нақты режимде үзіліс векторлары кестесі 0 адресінен бастап жадтың бірінші килобайтында орналасады және 256 үзіліс векторларын қамтиды. Құрылған режимде физикалық жадтағы адрес пен үзіліс кестесі мөлшері IDTR 48 биттік регистрмен анықталады. Жүктеудің бірінші кезеңінде операциялық жүйені жүктеу алдында BIOS орындалады. Екіншісінде тікелей операциялық жүйе орындалады. Кейбір үзіліс адрестерін өзгерту операциялық жүйеге қол жетінді. Қорытындылай келе, бұл дәрісте үзіліс түсінігі және олардың түрлері туралы, сондай-ақ үзіліс жүйесінің жұмысын ұйымдастыру айтылды. Үзілістің приоритеттері туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.